Allahu akbar, Allahu akbar. Пайғамбарымыз салсам айтқандай, аталған бір хадисіл құдсиде жаңағы егер сендердің дейді күллі әуелгілерің де, қараңыздаршы қалай айтады Алла Тағала, соңғыларың да, яғни күллі адамзат, ва джиннакум ва инсакум, күллі жын, күллі адамзат, барлықтарың, адам алейхиссаламнан бастап ең соңғы адамға дейін да, сол күллерің дейді, аля қолби, атқа қолби роджулен уахидин, барлықтарының жүректерің дейді, ең тақуа жүректей, бір жүректей болса дейді, барлықтарың осылай кеп бойсынып берсеңдер дейді да, енді бір мойындамайтын адам жоқ деген сөз ғой. Және бойсынғанда да ең тақуа жүрек, ең тақуа жүрек пайғамбар салсам жүрек. Сондай жүрекпен күллерің кеп бүйтіп бойсынып берсеңдер де, ол менің патшалығыма түк те қоспайды дейді. Қараңыз, біз не қоса аламыз Аллаға біз? Біз тек Алланың разылығына жетсек па деп жүрген нәрсе бізде болды. Түк қосамайсың. Ал егер сендердің әуелгілерің де, соңғыларың да, жындарың да, адамдарың да ең нашар жаман жүректе болса дейді, күллісі жердің бетінде, міне біз кәпірміз, ал бізге не істейсіңдер, ол менің мүлкімнен ештеңе кем етпейді дейді. Жоқ бол дейді, жоғала салады, бәрі болды. Әлемдердің Раббысы, күллі көктер мен жердің мүлкі оныкі. Қандай керемет, ла иляха илля хуа, одан басқа тәңір жоқ. Ол әдемі сөз. Осы сөз үшін жаралған күллі нәрсе. Иманның хақиқаты осы да. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзіне Алла Тағала айтады: "Ва ма тадғу мааллахи илахан ахар." Қасас сүресінде Алламен бірге басқа бір тәңірлерге шақырма. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тек Аллаға сыйынатын адам ғой. Бірақ қайталай береді Алла Тағала хақысын. Алла Тағала хақысын қайталай береді. Ей пайғамбар, Алламен бірге басқа тәңірге шақырма. Ла иляха илля ху деп қайталайды. Одан басқа тәңір жоқ. Міне, одан басқа тәңір жоқ. Сосын күллу шайин халикун илля вачхаху. Ертең дейді, қиямет сағаты түк қалмай күллісі қирайды дейді. Тек Аллах қада қалады. Сондықтан күйрейтін нәрселер, сіз егер осы өміріңізде күйрейтін нәрселермен байланыссаңыз, сол күйреген күні бүкіл байланысың күйрейді. Ал ол мәңгі Алла. Міне кіммен байлану керек та? Міне кіммен байлану керек? Көріз ғой. Сосын ақиқат дегенде, құрметті жамағат, бағана білім дедік қой біз. Білім дегенде Алла Тағала сізге сана, сезім бергеннен кейін, мысалы сіз бір тамақ жеген кезде денсаулығыңызға жаға ма, жақпай ма, мысалы дәрі алған кезде денсаулығыңа жақпай ма, жаға ма деп қарайсыз ғой. Сол секілді мына хақ деген нәрседе ол өзінің салмағы болады оның. Мысалы Али радиаллаху анху айтады: "Әл-хаққу ла юғрафу бир-риджал." Хақ дейді, сөйлеп жүрген адамдар арқылы танылмайды дейді ол. Қараңыз. Иғрифил хаққа, хақты тана Құраннан. Мұнда түгел айқын тұр өзі. Мұнда түгел нәрсе айқын тұр. Жеңілдетіп түсіндірген Алла Тағала. Түсінбеген нәрселерді түсіндіретін сүннет хадистері бар, өмірі бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда. Сен хақты таны дейді. Тарифу риджал, сонда әлгі сөйлеп жүргендерді танисың дейді. Хақты көрсетіп тұр да, хақ ешкімдікі емес ол. Міне, хақты таны деп жатыр да, білімдегі мақсатың ақиқатты, хақты тану. Алланың хақысын таны, пайғамбардың хақысын таны, дініңнің хақысын таны. Сосын осы дүниенің бір саласының маманы болды, сол мамандығыңды бағындырып жібер Алла Тағалаға. Дәрігер болсаң, көрсін қандай, Құдайдан қорқатын дәрігер қандай екен. Заман қанша уақыттан бері сағынып жүр ондай дәрігерді. Міне, көрсін Құдайдан қорқатын мұғалім қандай екен, Құдайдан қорқатын саудагердің қандай екен. Осылай таныту керек. Осы нәрсені білім деп атайды да. Міне, Ибн Масуд радиаллаху анху айтқандай, жаңағы лайсал илму бир-ривая.
Білім деген ол сенің анау көп риуаяттарды айтып жатқаның мен жаңағы мынау былай деп сөйлеп жатқаның мен расталмайды дейді ол. Иннамал илму бит-тақуа. Білім деген тақуалықта жатыр дейді. Тақуалық бар ма? Білім бар. Жоқ па? Ұялу керек біз адам. Шамамыз келгенше Алла деп жаңағы ұялып кешірім сұрау керек бізде.